варикозды мазбен емдейміз деген уәде қазір өте көп. Бірақ медицина тұрғысынан бұл шындыққа жанаспайтын сөз. Өйткені варикоз тамыр ішіндегі қақпақшалардың бұзылуынан пайда болатын ауру, ал маз болса тек ауырсыну мен ісікті уақытша ғана жеңілдетеді. Бірі білмей айтады, бірі сату үшін жасырады, ал нәтижесінде адам уақыт жоғалтады, ауру асқынады. Варикоз дегеніміз бүгінгі таңда өте көп адам көбіне мән берілмей жүре беретін қауіпті дерт. Қазір варикоз өте кең таралған. Бүгінде әрбір 3-4 адамда оның белгілі бір белгісі бар деуге болады. Бірақ көп адам оны жай шаршау немесе жас ерекшелігі деп қабылдап, дәрігерге баруға асықпайды. Ал шын мәнінде варикоз өздігінен жазылмайды. Таблеткада мазда тек уақытша жеңілдік береді. Қақпақша бұзылса, ол бұрынғы қалпына келмейді. Сондықтан бұл ауруды түбегейлі емдеудің жалғыз жолы ауру венаны толық өшіру. Варикоздың пайда болуына әсер ететін себептер де аз емес. Тұқым қуалаушылық, ұзақ уақыт тік тұрып немесе отырып жұмыс істеу, қозғалыстың азаюы, артық салмақ, жүктілік кезі, гормондық өзгерістер, осылардың барлығы тамырға салмақ түсіріп, жылдар бойы жинала келе варикозға алып келеді. Яғни бұл ауру аяқ астынан пайда болмайды, ол өмір салтымен бірге біртіндеп қалыптасады. Ал аяқта көк торлар шығып тұрса, кешке қарай сінсе, түнде аяғыңыз тартылып қалып оянып жүрсеңіз, аяғыңыз жиі ауырласа, бұл дабыл. Ертеңге қалдырмай, бүгін қамданған жөн. Варикозды нақты анықтаудың ең сенімді жолы дәрігер қарауы және УЗИ тексерісі. УЗИ арқылы қанның дұрыс ағып жатқанын, тамыр ішіндегі қақпақшалардың жұмысын, кері ағым бар жоғын анық көруге болады. Көп жағдайда осы бір тексерістің өзі диагноз қоюға толық жеткілікті. Бүгінде заманауи медицина варикозды ауыртпай, үлкен операциясыз-ақ емдеуге мүмкіндік береді. Қазіргі ең тиімді әдіс лазерлік ем. Бұл процедура небәрі 30-40 минутқа созылады. Тері тілінбейді. Ауру венаның ішіне жіңішке талшық енгізіледі де, лазер арқылы тамыр іштен жабылады. Ауру тамыр біртіндеп өздігінен жойылады. Ең бастысы, адам сол күні ақ өз аяғымен жүріп үйіне қайтады. Тігіс болмайды, із қалмайды, ауырсыну өте аз болады, ал күнделікті тіршілікке тез оралады. Лазерлік емнен кейін де дос күтім өте маңызды. Алғашқы күндері компрессиялық шұлық кию қажет, ауыр көтеруге болмайды, керісінше көк жүру пайдалы. Дәрігер белгілеген уақытта бақылауға барып тұруда аса маңызды. Осы талапта сақталса, емнің нәтижесі ұзақ жылға сақталады. Ал егер варикоз асқынып кетсе, аяқта тұрақты ісік пайда болады, тері қарайып, трофикалық жара ашылады, тромб қаупі күрт күшейеді. Сол себепті бұл дертте уақытты созбай, ерте барып қаралу ең дұрыс шешім. Ауруды бастапқы кезеңінде тоқтату әлдеқайда оңай әрі қауіпсіз. Ал аяқтағы ұсақ көк торлар мен жұлдызшалар да елеусіз нәрсе емес. Олар да варикоздың алғашқы белгісі болуы мүмкін. Мұндай жағдайда склеротерапия мен криолазер сияқты эстетикалық әдістер қолданылады. Бұл да ауыртпайтын, тез нәтиже беретін тәсілдер. Көп адам лазермен ем қымбат шығар деп ойлайды. Бірақ ойланып қарасақ, ұзақ уақыт мазға, дәрі-дәрмекке, массажға, жұмысқа жарамауға, асқынуға кететін шығындар бұдан да асып түседі. Ал варикоз бір рет дұрыс емделсе, нақты шешілетін ауру. Енді ең маңызды сұрақтардың бірі, дәрігерді қалай дұрыс таңдаймыз? Міндетті түрде флеболог, яғни вена ауруларымен нақты айналысатын осы бағыттағы маман болуы керек. Өзі УЗИ жасай білуі маңызды. Ең бастысы, сізге сенім ұялату керек. Себебі сенім жоқ жерде емде дұрыс болмайды. Бастысы, варикоз толық емделетін дерт. Дәрігерге барудан қорықпаңыз. Қазіргі медицина ауыртпай, қауіпсіз емдейді. Көп көрермен доктор Берг арнасын жазылусыз көреді. Ал жазылу дәл осындай пайдалы, шынайы, қазақша медициналық контенттің жалғасуына көмектеседі. Егер сізге ыңғайлы болса, дәл қазір жазылып, бұл видеоны жақындарыңызға жіберіңіз, бір адамға болсын, пайдасы тисін. Берік болыңыз, бірге болыңыз.